Бүгін латын графикасынан бүкіл республикалық диктант өтті. Қазақстан бойынша 1,5 миллион адам, облыстан 100 мыңдаған адам жарты сағат бойы рухани жаңғыру бағдарламасы туралы диктант жазып білімін тексерді. Ақтау қаласының әкімдігімен білім, мәдениет басқармалары өзіне қарасты мекемелер қызметкерлерін жинап, шараны жоғары деңгейде өткізді. Айта кетейік, бұл шара 2020 жылға дейін латын графикасына көшуге дайындықты пысықтады. Міне осылайша Маңғыстау облысы бойынша 100 мыңдаған адам, ал Ақтау қаласының өзінде 13 мың адам әр жерлерге ғимараттарға шоғырланып, латын графикасы бойынша диктант жазып жатыр. Жарты сағаттың ішінде әрқайсымыз болашақ графикаға дайындығымызды осылайша тексердік. Әкімдіктен бастап мектептерге дейін, депутаттардан бастап оқушыларға дейін бүгінгі диктантқа сақадай сай дайын келіпті. Олар осыдан бір жыл бұрын жұртшылыққа жарияланған жаңа нұсқамен танысып үлгерген, қиын болған жоқ дейді. Қазақстан Республикасының осы латын әрпіне көшу біздерге өте оңай болды. Біз қазір осы акимат ұжымымен диктант жаздық. Және ешқандай қиындық тудырған жоқ. Болашақта алып кетеміз деген ойдамыз. Диктант 30 минут жалғасты, мәтін қысқа, әрі нұсқа үш рет қайталанды. Бұл барлығына әрі түсінікті, әрі оңай болу үшін жасалған. Бірінші түгел оқылып шығады, екіншісінде жазылады, үшіншісінде тексеру үшін оқылады. Негізгі мақсаты, негізінде бұл диктанттың бүгінгі таңдағы Қазақстан тұрғындарының латын әліпбиіне көшуге дайындық деңгейін білу ғой. Қаншалықты меңгерді, енді диктант парақшасының басында олардың аты-жөнінен кейін жасының жазылуы да мүмкін, қай жас ерекшеліктері тез меңгеріп кетті, соны байқау керек шығар. Диктант қорытындысын арнайы құрылған топ мүшелері тексереді, дегенмен оның қорытындысы жұмысты бағалауға әсер етпейді, дейді мамандар. Айсар Айтман, Зүлбай Нұрбай, Каспий Ақпарат.